Kırmızı bir renktir. Sizin bir altın şişir kanalımız listemiz bugün. Bakarız evine selimin bilgisi bekliyor. Çomuz'un maksatı erenes elementleri zibekte kosulan zibekte talda ujasal kirmiyor rezonansını zirtti. Vektörler diagramlarını kurulu ilgileniyor. Elektr energiyası, kışkın elementleri, elektr energiyalarının jılığa türlendirilen elektr şamları, kibirli peşleri, kazı aspaptarı, riyastatlar, jene tağda spada kabıldağışlar elektr zibekinin ağızsız şemalarında көбінесе эркедерік сүтінде көрсетіледі. Мына суретті алатын болсақ, мысалы үшін бұл суретте кескінделген схема синустан көрсетілген қарап отырсаңыздар, көрсетілген кернеу, кернеу және кедергі берілген тізбектегі ток және қуатты анықтау керек болсын дейді. Тізбектегі ток, токтың лездік мәні Örnekte ohm zanı boyunca anıktaymış. Mindağı toktuğun en ülken mene, bu suretki kürşetilip durgan 6'da bir erilis elementlerin tizbekte kosluğu, Kirchhoff'un 2. zanı boyunca elektrik tizbekinde tengdeu jazamız. Tengdeuimiz, mineki, теңдеулер қажет осыған байланысты деп ары қарай осы 6 да 1 теңдеу сызықты болып табылады және нөлге тең болғанда оның жалпы интегралы берілген теңдеудің суммасына тең болады сонда шешудің түрі былай өзгереді мінің формуласы тапсырма бойынша мысал үшін тоқ м және фи табу керек мұндағы уже жазылып тұр мына жерде есеп векторлық диаграмма көмегімен оңай шешіледі суретте 6 да 2 оның синусоидальды функцияларды комплекстік сандар арқылы көрсетеді векторлық диаграмма 6 да 2 сурет векторлық диаграмма келесі жолмен құрылады токтың векторының бағытын өз бетінше қосамыз содан кейін тоқтың векторының бағытын фазалық ығысудың ескере отырып әр элементті схемаға қатысты кернеу векторларын жатқызамыз вектор бағыт бойынша тоқ векторымен сәйкес векторы тоқ векторының фаза бойынша пи бөлінген екі озады ал вектор тоқ векторының қалы пи бөлінген екі қалып қояды векторлар суммасы теңдеуге сай болу керек. OAV тікбұрышты үш бұрышының Кирхофтың екінші заңы бойынша тізбек теңдеуі 6-да 1-ші болады. Көрсеткендей болады. 6-да 1-ші 6-да 1-ші жаңа кеттік. 6-да 1-ші мына 6-да осындай кескінде болады. Мұндағы мына формулада көрсетіліп тұр бәрі ауыстырылатын ауыстырулардан кейін теңдеу 6 да 2 мына түрде болады формула 6 да 3 алдындағы 6 да 2 формуласы осыдан мына формуланы шығарамыз мұндағы x индекс пен l s тең x-тің өзіне тізбектің реактивті кедергісі жаңағы Z тізбектің жалпы кедергісі. Тізбектің толық комплексті кедергісінің алгебралық түрі мынау. Екіншісі тізбектің толық комплексті кедергісінің көрсеткіштік түрі. Мұнда мына формула шығады. Реактивті кедергінің шамасына байланысты үш режим айырады. Үш режим айырады. Егер x индексі мен l үлкен x индексі мен s-тан онда мына тізбек активті индуктивті келесі x s үлкен болғанда тізбек активті сыйымдылықты егер
Kim bulsa bundan tibik aktifti. Kirniyo rezonansı. İyi kirniyo. L indeksinin LS kim bulsa X onda tibikteki tok. Mınday bu belge berledi. Yağını tibikte tek aktifti jükteme. Ergana bar siyahtı tibiktin kedirgisi öte tömen. Sonumen qatar induktivtilikten simdoluqtı kelmeuler jäne faza boyunca pi qısqan bunda 6-3-ші суретті қарайтын болсақ, векторлы диаграмма айқын айтып тұр. Тізбекте салынған кернеу активті кедергідегі кернеуге тең және тоқ салынған кернеумен фаза бойынша сәйкес келеді. Сонымен қатар индуктивтілік пен сенімділікті кернеулер және кіру кернеуінен асады. Сондықтан бұл құбылыс кернеу резонансы деп аталады. Мына формулада көрсетілгендей, қатынасы контурдың төзімділігін білдіреді. Мына формула, мысалы үшін, қу қатынасы контурдың төзімділігін білдіреді. Контурдың төмендегі төзімділігі индуктивті элементтегі кернеудің екі полюсті схемаға кіру кернеуін неше есе асатынын көрсетеді. Радиотехникада қу 300 және одан да жоғары бола алады. Төзімділік неғұрлым жоғары болса, соғұрлым тоқпен кернеу қисықтарының формасы тік болады. Кернеу резонансының графигі 6-да 4-ші суретте. Мына формулада шартынан кернеу резонансына жиілікпен, индуктивтілікпен, сенімділікті өзгерте отырып жетуге болады. Болатын байқалады. Резонанс байқалатын бұрыштық жиілік резонансты бұрыштық жиілік деп аталады. Резонанс деп аталады. Зертханада кернеу резонансына мынандай формулада болғанда S өзгере отырып жетеді. 6-да 4-ші суретке қарасақ. 6-да 4-ші сурет мінекей. 6-да 4-ші суретке қарасақ. Электронник workbench программасы кез келген аталған параметрлерді өзгерткенде резонанс құбылысын байқауға мүмкіндік береді. Кернеу резонансы кезінде келесі моменттерді алып өту керек. Кернеу резонансы тек кіру кедергісі активті болған жағдайда байқалады. Яғни, мына формуланы ала отырып, осы бұл X индекс пен L X индекс S-ға тең болғанда резонансы кезінде тоқ пен кіру кернеу фаза бойынша дәл келеді. Резонанс LS және омега тәуелді. Міне осы немесе осы екі формула, мына бірінші формуладан екінші формула шықты дейік. Немесе қысқартылғаны кернеу мен кернеудің түсуі тең болады. Жұмыстың мазмұны келесі параметрлерді өзгертіп отырып кернеу резонансына жету, кіру кернеуінің бұрыштық жиілігін, конденсатор сенімділігін, катушка индуктивтілігін өзгертілген параметрлерден тоқ пен кернеудің резонанстық қисықтарының тәуелділігін көрсету, нәтижелер бойынша үш режим үшін векторлық диаграмма құру, резонансқа дейін, резонанс кезінде, резонанстан кейін жасалған тәжірибе негізінде қорытынды жасау, жұмысты орындауға нұсқау. 6-да 5-ші суретке қарайтын болсақ, 6-да 5-ші сурет резистор, индуктивтілік, катушка және конденсатор қосылған схема. Сонда көрсетілген RLS элементтерінің схемасын зерттеу үшін жинақтау. Қарап отырсаңыздар, кернеу тұрақты түрінде қалады. Нәтиже 6-да 1, 6-да 2, 6-да 3 кестелеріне енгізіледі. Бірінші кесте сыйымдылықтың өзгерткендегі өлшеу нәтижесі, екінші кестеде кіру кернеуінің бұрыштық жиілігін өзгерткендегі өлшеу нәтижесі, үшінші катушка индуктивтілігін өзгерткендегі өлшеу нәтижесі. Электронник workbench программасындағы жұмыс барысы, бірінші пиктограмма қатарынан керек элементтер таңдап, номиналдарын қойып, бір-бірімен жалғаймыз. Тағы да қайтадан бірінші, екінші жұмысқа орала кетеміз. Өйткені оған қарамай болмайды. Бірінші жұмысты жұмыстың жасалу реттілігі айтылған, ол қай жұмыс басталса, қайталанып отырады.
RDS элементтерин тизбектей жалгауда зерттейтин электр схеманын виртуалдык модулу, алда 6-чы сүрөттө көрсөтүлгөн RLS элементтерин тизбектей жалгауда зерттейтин электр схемаларынын виртуалдык модулу, бакылоо сурактары, энди бакылоо сурактарына карап отурсак, бакылоо сурактарды көп эмес, ошо RLS элементтерин тизбектей коскандагы 3 кестени толтуруп, ошо схеманы жыйнап студенттерге билүү, биз көмөктөшүү миндетти шартыбыз.